Облыстық тарихи өлкетану музейінде тарих ғылымдарының докторы археолог Ғаяз Қошаевқа арналған көрме ашылды. Шарада тұлғаның өмірі мен қызметінен сыр шертетін құжаттық деректер мен музей қорында сақталған жәдігерлер көпшілік назарына ұсынылды. Ғаяз Қошаевтың ғылыми жұмыстары Қазақстанның оңтүстік және батыс бөлігінің ежелгі тарихын археологиялық тұрғыдан зерттеуге арналған. Іле және Тува Моңғол атты ғылыми археологиялық экспедиция қатысқан. Батыс Қазақстан өңірінің ежелгі мәдениетін зерттеу жұмыстарына басшылық етті. Көне ескерткіштер жөнінде мол материалын жинақтап, қорыту нәтижесінде тұңғыш рет Орал облысының археологиялық картасын жасаған. Это человек, который Ғаяз Қошаев өңірді толықтай зерттеп шыққан ғалым. Оның басқаруымен көптеген студенттер археологиялық экспедицияға қатысып, Қошаев мектебінен өтті. Археологиялық қазба жұмыстар нәтижесінде Батыс Қазақстан облыстық өлкетану музейі өткен дәуірлердегі материалдық мәдениеттің аса құнды үлгілері мен қышқымыра, темір қанжар, семсер, темір және қола жебе, зергерлік әшекейлік бұйымдар және тағы да басқа жәдігерлік бұйымдармен толықты. Көрмеге музей қорында сақталған 30-дан аса жәдігер мен құжаттық деректер қойылған. Көрменің басты мақсаты өлкемізге еңбегі сіңген археологтың зерттеу жұмыстарының нәтижесінде алынған табылған жәдігерлер мен келген қонақтарды таныстыру болып табылады. Көрменің ашылуына өлкетанушылар мен студенттер қатысты. Тарих ғылымдарының докторы археолог Ғаяз Қошаевқа арналған көрме екі апта бойы көрерменге ұсынылады. Ажар Гүлалиева, Айбек Сағынғалиев, Айдос Ағидолла, Ақжайық телеарнасы.